Темірлан Өтеғали. Ассалаумалейкум. 80-дегі атаға Қазақстан 2050-де жақсы болады деген обидно ғой да. Явно ғой көрмейтін оны. Оған 2030-ға да сұрақ бар. 80-дегі атаға 100 жасаңыз деу мазақ қылу ғой. Жасамайтын белгілі ғой. Сен өзіңді сол адамның орнына қойып көр. Жасың 80-де біреу келіп парваңдап 100 жасаңыз ерегісі жасап кетейін бе? 97 жасында немеренің садақасында отырайын ба? Ата, немереңіз қандай адам білмеймін мен деймін. Шатысып кетті мен уже. Волейбол неміз бар, шыққасын істейміз. Телефонның зарядкасы 3% болып жүретін адамдар. Үйлеріңде розетка жоқ па, сендерде не ол? Сен маған зарядка бересің бе, сен менің зарядкамды менен көп қолданасың, айналайын бара. Мә, ой, оригинал емес па не? Өз телефоныңа қарап ал, Huawei ұстап жүргенің шаруа. Осы помыждар зимний куртканы қайдан алады, а? Бір куртка 20 теңге. Әр жылы әртүрлі куртка киеді. Жазда шортик, футболка. Помыждар гардеробтарың қай жерде сендердің? Орыстардың помыждарынан қызғам. Помыж болуға емес, жалпы помыждарын. Мәдениетті орыстардың помыждары. Здравствуй, мой сыночек. Сенің сыночек емес мен, мой. Қазақтың помыждары помыж ғой. Ауыз толған боғауыз анаң. Бет ауыз қан. Көзі көктің бек осы қазақтың помыждарын кім сабайды, а? Не істеп қойды сендерге? Онсыз да ештеңе ішіп адамдар ғой. Жұрттың болмыз біздікі адам ұялтады. Әр қазақтың ішінде помыж бар. Қытай кішкентай. Біреу қоқысқа холодильник тастап кетсе, жанынан өтіп кетіп. Істейтін нәрсе ме, істемейтін нәрсе ме? Айналып анаң. Екінші көршін қонаққа шақырады. Біз жаңадан холодильник алдық. Бізде осыны алымыз келген кеше. Айттым ғой істейді деп сіздерге. Алда ораза кетір ал. Ал күре ал жаңа. Сені молдаға ма апару керексің. Шығып кетсе ғыр етіп. Фыр, жолға. Ай жерде адам болмаған болса айрады да. Қасындағы қызға қорқынышты ғой не барған. Біреу отырған зат кетті бана. Яқсын. Оразада ауыз екі түге ұқтап қойғанда екінші күнді мұңды кіңдеше қарың білмей жүресің ғой. Біреулердің күлгендері ерсі көрініп. Жай. Өмірде бір әдемі қыздың қасында онша емес қыз жеді ғой. Дәл солай орамал киген қыздың қасында шаш шалбыраған бір қыз жеді. Қолына электрон тәспек ұстап Оразадан кейін құрма жеуге бола ма? Күнә емес қайтерден мен жеймін. Құрма бар жерде ойын күлкі жоқ. Ішінен әмейін деп отырасың. Құрма бар жерде ал жаңа жыл құтты болсын деген болмайды. Жаңа жыл құтты болсын десе, ол жерде мандарин бар деген сөз. Одан да ауыры бар, соленый огурцы дейтін. Ол жерде арақ бар, пис мужик бар ол жерде. Ол жер сарай. Таңғы сағат 3 Қазақстанның саясаты бар ол жерде. Бәрі бар, билікке жоқ ол жерде болды қалғандар.
Сухой печенье, дәмі жоқ айран, жасыл алма бір пакетті кетіп бара жатса, онда біреуге операция болды дегенде соқыр шек анау. Ауырмау керек. Қазір алатаңмен жүгіріп салтын суға түсетіндер көбейіп кеткен. Өте дұрыс, бірақ инстаграмға салады. Айтшы маған алатаң десең кімді көрген не керек? Ауырмау керек. Себебі ауыру үшін ақша керек. Қазір аптекаға кірді, сұлпаққа кірді, сол ақша кетеді. Кәрінің аты айтуға қиын болған сайын қымбаттай береді ғой дәрі. Инсипровия, индерпровия, соңы вия болып бітсе қораға кірдің. Инсипитилівная нумидровиекі. Жүзің тұратын ау дейді. Амбродлопин бересіз ба? Ол жоқ, оның орнына андерглопин бар. Ұялмай, 1,5 теңге дейді, ұялмай сұрайсың ғой. 100.000 дәрі жақсы ма, 1,5 жақсы ма? 1,5 мен әрі кеткен 2 күн өмір сүресің болды. Қазақ елінің атынан парацетамолға алғыс айтамын мен. Сен бізбен тәуелсіздік алғалы келе жаттың. Біз сені кез келген ауруға шыдаймыз. Әсер етесің бе, етпейсің бе, бәрі бізде. Біз қазақтар парацетамолдың қадірін, қасиеті білмейміз ғой. Басқа дәрілерді холодильникте, ыдыста сақтаймыз. Парацетамол жерде, шаңның ортасында, терезенің алды, иттің аузында, алдында жуынып атсам, қолтығымның арасын сөй атырам айдым. Ауырмау керек. Баяғыда, сен ауырмау керек те күлемайшы. Мен жерде жүрсе ауыршы. Саған біз ақша беру керек шығармыз ба? 18 адамның күлкісін біліп отырсыз алды. Баяғыда ауыру үшін 2 апта жалаңбас жүресің, сосын ауырасың. Себеп бар да. Ал қазір бәрі ауырады. Менің досым 3 жасар қызында давление бар. Не істеп давление болды? Ертерек әже болуға сол ма не ол? Жас жұбайлардың бала ауырып жатыр деген сылтау ше. Отырыста әйелі күйеуіне махаббат көзімен қарайды. Сосын күйеуі біз кеттік, бала ауырып жатыр. Бала ауырып жатқан жоқ. Бала жасайын деп жатсыңдар сіздер. Бәрі көрініп тұр, күйеуінің аузынан сілекей ағып жатыр қара. Бала ауырып жатыр деген сылтауға не айтасың ал? Бала ауырып жатыр, адам баласын ауырады да ол не? Барғанда не істейсің сен? Емшісің бәрде. Одан да бізбен қал, арақ іш. Қазір мысалы ол баланы емдейсің да, сен қартаясың, ата-ана боласың, сен ауырғанда ол бала жүгіріп келмейді ертең. Сондықтан жас ата-аналар қазірден бастап сұрап алыңдар балдарынан. Сен ауырып жатқанда мен қарап жатырмын. Ертең мен қартайғанда мені қарайсың ба деп сұрап алыңдар. 6 айлық балдарынан сұрап алыңдар бәрі. Екінші сылтауы бар, жас жұбайлардың. Бала жылап жатыр. Жыламайтын бала бола ма не? Бала боласын жылайды да ол дейтін. Атаңан қонаққа кетті, сабыр сақтап отырайын демейді, оған бәрібір еңірейді ол дейтін. Мен есімде жоқ, мен бала кезде үйде жылап үйдегілер келгенім бар ғой. Үйдегілер келу үшін бала кезінде үй өртену керек болды. Мамаң қазір келем балам дейді ғой, үйім жоқ қой. 2 аптадан кейін көресің. Балам мен келдім, танымаймын сен мені. Үшінші сылтауы бар, жас жұбайлардың әйелінің аяғы ауыр болса, су кетіп жатыр дейді. Онда өз сылтау емес ол үшін.
Онда шынымен де ауруханаға барып едік. Рахмет, мен болдым.